саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номері 12-ші дәріс тақырыбы. Кристалл емес қатты денелер, сұйық кристалдар. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз заттардың аморфтық күйі, аморф заттардың қасиеттері, аморф шартылы өткізгіштер. Екінші қарастыратын сұрағымыз заттың сұйық күйі, сұйықтардың қасиеттері. Және де үшінші қарастыратын сұрағымыз сұйық кристалдар. Бұл күйде жүйенің құрылымы ретсіз. Сұйықтар секілді мұнда молекулалардың тербелмелі және айналмалы қозғалыстары сақталатындықтан тек жақын реттілік сақталады. Сондықтан заттар аморф күйде аса салқындатылған сұйықтар деп аталады. Неғұрлым кең таралған аморф заттар бұл әйнек, шайыр, полимерлер, биорганикалық тұздар, кейбір қарапайым заттар, яғни бейметалдар. Аморф жүйелер көбінесе әйнек тәріздес деп аталады. Заттың аморф күйінің негізгі белгісі атомдық немесе молекулалық тордың болмауы, яғни кристалдық күйге тән үш өлшемді периодты құрылымның болмауы болып табылады. Аморф қатты денелер, заттардың үлгілеріне жай селен, кремний, фосфор, мышьяк, күкірт, көміртегі, кейбір металдардың қатайған құймалары жатады. Оксидтер, органикалық полимерлер, яғни табиғатта белгілі және синтетикалық. Олар тек аморф күйде ғана бола алады. Және де тұздар. Енді аморф заттардың қасиеттеріне тоқталып өтейік. Заттардың аморф күйі сыртқы факторларға байланысты. Әдетте орнықсыз, тепе-теңсіз, неғұрлым орнықты сұйық немесе кристалдық күйге өтуге қабілетті болады. Сұйық аморфты фаза кристалл. Аморф заттар аномальды жоғары тұтқыр, бірақ бәріміз әйнектердің ағатынын білеміз. Терезе жақтауларында жылу тегеле жуандаған жерлер пайда болады. Бірақ жоғары орнықтылықтың да мысалдары, яғни мысалы янтар өзінің қасиеттерін миллиондаған жылдар сақтайды. Яғни осындай мысалда келтіруге болады. Аморф күйде заттар кристалл заттарға қарағанда неғұрлым жоғары реакциялық қабілетке ие. Аморф заттар изотропты, яғни олардың механикалық, оптикалық, электрлік және басқа қасиеттері барлық бағытта бір. Аморф күйде жүйелердің бөлшектер арасындағы химиялық байланыстары біркелкі болмайтындықтан фиксирленген балқу температурасы болмайды. Қыздыру барысында олар біртіндеп жұмсарады және балқиды. Бұл процестердің температуралық интервалы силикатты әйнектер үшін мысалы 200 градус Цельсийді құрайды. Заттың аморф күйден сұйық күйге өту қасиеттердің секірмелі түрде өзгерістермен бірге жүрмейді. Себебі бөлшектердің орналасу сипаты өзгермейді. Тек олардың қозғалғыштығы артады. Аморф күйдің физикалық моделі әлі жасалған жоқ. Аморф жартылай өткізгіштерге тоқталатын болсақ, бұлар қатты аморф күйде жартылай өткізгіштер қасиеттеріне ие заттар. Олар үш топқа бөлінеді: ковалентті, халькогенидті әйнектер және оксидті әйнектер. Амор жартылай өткізгіштің энергетикалық спектрі кристалл жартылай өткізгіштен тыйым салынған аймаққа енетін электрондық күйлер тығыздығының, яғни құйрықтарының болуымен ерекшеленеді. Теориялардың бірінде аморфты жартылай өткізгіштерді өткізгіштік аймағының түбі мен валенттік аймақтың төбесі флуктуацияланатын және бұл ірі масштабты флуктуациялар тыйым салынған аймақтың еніндей болатын күшті легерленген және күшті компенсацияланған жартылай өткізгіш деп қарастыруға болады. Өткізгіштік аймақтағы электрондар және валенттік аймақтағы кемтіктер потенциалдық релеф шұқырларында орналасқан және биікті тосқауылдармен бөлінген тамшылар жүйесіне бөлінеді. Аморфты жартылай өткізгіштегі электр өткізгіштік өте төменгі температураларда секірмелі өткізгіштікке аналогиялы шұңқырлардың арасындағы электрондардың тосқалу алдындағы туннелденуімен іске асады. Неғұрлым жоғары температураларда электр өткізгіштік тасымалдаушылардың жоғары энергетикалық деңгейлерге жылулық лақтырылуына негізделген. Аморф жартылай өткізгіштер әртүрлі практикалық мақсаттарда қолданылады.
Яғни халькогенит дәйнектер инфрақызыл сәуленің мөлдірлігінің жоғары, кедергі және жоғары фотосезгіштікке сай беруші теледидар түктерінде, сонымен қатар голограммалар жазуда қолданылады. Диэлектрик пленкалар металл диэлектрик жалақтай өткізгіш құрылымдарында қолданылады. Металл амур шартлай өткізгіш пленкасы металл жүйесінде жеткілікті жоғары кернеуде, яғни аморфты шартлай өткізгіштің жоғары омды күйден төмен омды күйге жылдам ауысу байқалады. Бұл жердегі уақытымыз яғни 10 минус 10 дәрежесі секунд аралығында. Жеке алғанда кернеуді алғаннан кейін де жоғары өткізгіштік күй сақталатын жадпен ауысу да орын алады. Жадты жүйелерде төменгі омды күй амор шартлай өткізгіштің ішінара кристалдануына байланысты. Заттың сұйық күйіне, сұйықтардың қасиеттеріне тоқталатын болсақ, бұл жерде сұйық бөлшектердің жинақы орналасуымен сипатталады. Бұл газбен салыстырғанда аз сығылғыштықты береді. Сұйықтарда бөлшектер бөлшектердің ретсіз орналасқан облыстарымен бөлінген лабильді реттелген агрегаттар түзеді. Жақын реттілік бұл жерде. Бөлшектер агрегаттары және олар салыстырмалы әлсіз вандервальстік немесе жеткілікті мықты сутектік байланыстармен кішігірім топтарға біріктірілгендіктен оларды тағы кластерлер деп те атайды. Күрт шекаралары жоқ сұйықтықтарда қозғала отырып олар бір бөлшектерін жоғалтады және басқаларын алады. Толығымен жойылып және қайтадан пайда болуы да мүмкін. Температура төмендегенде бөлшектер агрегаттарының өлшемдері ұлғаяды, үлкен орнықтылыққа және орналасудағы реттілікке ие болады. Кристалдану температурасының маңында агрегаттар қатты фазаның кристалдануының дәнектеріне айналады. Сұйық күйдің молекула кинетикалық теориясына сай, сұйық фазаның реттілік дәрежесі молекулалардың полярлығының артуымен бірге артады. Сұйықтар қатты фазадан бөлшектер қозғалғыштығымен және изотроптылығымен жарық сәулесінің сұйық арқылы өткенде сыну коэффициентінің оптикалық осьтердің барлық бағытында бірдей болуымен ерекшеленеді. Сұйықтардың қасиетіне келетін болсақ, вандервальс күштерінің мықты болуының салдарынан сұйық молекулалары хаосты сипаттағы үздіксіз флуктуация, яғни жекелеген молекулалардың орын ауыстыру жылдамдығы мен кинетикалық энергиясы ерекшеленетін және үздіксіз өзгеретін брондық қозғалыс жасайды. Әйткенмен газдар секілді сұйықтар Максвелл Больцманның таралу заңына бағынады. Екіншіден, салыстырмалы жоғары энергияға ие жекелеген молекулалар сұйық фазадан шығып және газ тәріздес күйге өте алады. Бұл процесс сұйықтың булануы деп аталады. Сұйықтың булануға қабілеттілігі ұшқыштық деп аталады. Молекулалық әсерлесу күштері неғұрлым аз болса, яғни сұйық молекулалар неғұрлым аз полярлы болады, сұйықтың ұшқыштығы соғұрлым жоғары болады. Үшіншіден, булану нәтижесінде қарастырылған сұйықтың молекулаларының сұйықтың үстіндегі газ фазасындағы парциал қысым артады. Бұл өз кезегінде булануға қарама-қарсы сұйық бетінің газды фазадан өз молекулаларының қармау процесін туғызып, бу конденсациясы іске асады. Парциал қысымның қандай да бір мәнінде булану жылдамдығы мен бу конденсациясының жылдамдығы теңеседі. Мұндай қысым сұйықтың қаныққан бу қысымы деп аталады. Молекулалар арасындағы әсерлесу энергиясы артумен бірге сұйықтың қаныққан бу қысымы азаяды. Қаныққан бу қысымы температураның артуымен бірге күрт артады. Сұйық буының қаныққан буларының атмосфералық қысымға тең парциал қысымында сұйықтың өзінің ішінде сұйық буының көпіршіктері пайда болады және қайнау басталады. Бұл күйге қол жеткізілетін температура сұйықтың қайнау температурасы деп аталады. Сұйық молекулаларының арасында әсерлесу күштері неғұрлым үлкен болса, оның қайнау температурасы соғұрлым жоғары болады. Қайнау температурасы сыртқы қысымға да тәуелді. Ол неғұрлым жоғары болса, сұйық соғұрлым жоғары температурада қайнайды. Бұл төртінші. Ал бесінші, молекулалардың қозғалғыштық қасиетін сақтауы салдарынан сұйықтар ақыштыққа олардың өздері тұрған ыдыстың пішінін алу қабілетіне ие.
Аққыштыққа сұйықтың кедергі келтіруі тұтқырлық деп аталады. Сұйықтың тұтқырлығы бөлшектердің әсерлесу энергиясының артуымен бірге жоғарылайды және молекулалардың кеңістіктік құрылысына қатты тәуелді. Сұйық температураларының артуымен бірге тұтқырлығы кемейді. Алтыншыдан, беттегі молекулалар арасындағы әсерлесу күштері бұл жерде газ фазасы мен бөліну шекарасында теңеспеген. Себебі газ тарапынан осы сұйықтың молекулалары өте аз. Сондықтан беттік молекулалардың қортқа әсерлесу күші сұйықтың ішіне қарай бағытталған. Оның әсерінен сұйық бет ауданын кішірейтуге тырысады. Міне, сондықтан сұйықтар тамшы пішініне ие. Ал жіңішке капиллярларда мениск пайда болады. Жетіншіден, сұйықтардағы сутектік байланыстар бір қатар арнайы қасиеттердің пайда болуына алып келеді. Сұйық құрамынан шығатын есептік деректермен салыстырғанда, яғни тік кристалдану температурасы және де қайнау температурасы артады бұл жерде. Молекулардың полимеризациялануының жоғары дәрежесінен сұйықтың деректілік өтімдігі артады. Сутектік байланысты жүйелер беттік керілу күштерінің жоғары мәндерімен, жоғары меншікті жылу сыйымдылық салдарынан үлкен мәндермен сипатталады. Ерітілетін заттың молекулаларының еріткішпен сорбатациялануға, яғни егер еріткіш су болса, гидратациялану және үлкен ассоциаттардың бір ерітіндіде олар ерігіштің жүздеген молекулаларын тұруы мүмкін. Сутектік байланыстар болғанда сұйық молекулалар, яғни әсіресе полярлылары өзіндік иондауға қабілетті. Енді сұйық кристалдарға келетін болсақ, кейбір сұйық заттарды салқындатқанда сұйыққа да қаттыға да ұқсайтын олардың жаңа қасиеттері пайда болады. Бұл күйде зат жартылай мөлдір немесе мөлдір емес аққыштығын сақтайды. Бірақ анизотропты, оптикалық осьтер бойынша жарықтың сыну көрсеткішінің әртүрлі болуы қасиеттерге ие болып отырады. Құрылымның жоғарғы реттілігіне ие. Заттың мұндай күйі сұйық кристалдық деп аталады. Бұл балқыту процестерін балқығанда байқалды. Кейбір заттар балқығанда жарық шашыратуға және қосарынан жарық сындыратын мөлдір емес сұйық пайда болады. Мұнда ішінара алыс реттілік бұзылады. Ары қарай қыздырғанда мөлдір емес ерітінді изотроптық қасиеттерге ие мөлдір сұйыққа айналады. Молекулалық реттілігі бойынша сұйық кристалдар үш өлшемді алыс реттілікке ие. Қатты кристалдар мен бөлшектер орналасуында жақын реттілікке ие сұйықтардың арасындағы аралық күйде болады. Сондықтан сұйық кристалдық күйде кейде мезоморфты, яғни аралық деген мағынаны беретін, ал заттың өзін мезофаза деп атайды. Сұйықтар мен кристалдарға тән қасиеттердің өзіндік үйлесімділігі сұйық кристалдардың ішкі молекулаларының құрылымдарының ерекшеліктеріне негізделген. Сұйық кристалдардың негізгі үш түрін ажыратады. Смектикалық, яғни бұл жерде гректен аударғанда сабын деген мағынаны береді. Молекулалары тартылған түтік тәріздес пішінге ие. Бір-біріне параллель, бағдарланған және жұқа қабаттар түзетін заттардан түзілген. Қабаттар ішінде бүйір жақтарында молекулалар орналасуындағы қатаң периодтылық жоқ. Мысалы, түрлі сабын көпшіктері смектикалық кристалдарға жатады. Смектикалық қабат қатты кристалдың маңызды қасиетіне, оптикалық қасиеттердің анизотропиясына ие. Себебі молекулалардың ұзын осінің бойымен жарық онымен көлденеңнен гөрі аз жылдамдықпен таралады. Және осы бағыттағы сыну көрсеткіштері сұйық кристалдарда әртүрлі. Мына жердегі суретте смектикалық типті сұйық кристалдардың құрылымы көрсетілген. Келесі нематикалық, яғни бұл жіп дегенді білдіреді грек сөзінен аударғанда. Сұйық кристалдар жіп тәріздес бөлшектерден тұрады. Олар ыдыс қабырғасына жабысады немесе еркін күйінде қалады. Жіктер таралған және бір-біріне параллель бағытталған, бірақ жоғары және төмен сырғанай алады. Нематикалық сұйық кристалдарға сәйкес келетін аналогия келесі. Өз осының айналасында еркін айнала алатын қысқа қарандашты ұзын қорап. Қорап бойымен олар орын ауыстыра алады, бірақ ешқашан көлденеңінен тұрмайды. Нематикалық сұйық кристалдар смектикалықтарға қарағанда аз ретті, бірақ айткенмен олар анизотропты және микроскоптың астында кезектескен күңгірт және жарық жолақты муар текстураны береді.
Электр және магнит өрістеріндегі сметикалық сұйық кристалдар темір түйіншектер секілді. Өрістің күштік сызықтарының бойымен орналасады. Бұл жерде суретте нематикалық типті сұйық кристалдың құрылысы көрсетілген. Келесі, яғни үшінші, холестерикалық. Бұл жерде сұйық кристалл холестериннен туынды ретінде қарастырылады. Мұнда жазық және ұзын молекулалар қабаттарға жиналған. Сметикалық кристалдардағыдай, бірақ әрбір қабаттың ішінде бөлшектердің орналасуы нематикалық сұйық кристалдардағыдай. Ал қабаттардың өзі кеңістікте спиральді сипаттайды. Нәтижесінде анизотропия күрделі және түссіз сұйық кристалдар өзгермелі температуралы аймаққа түсіп, жарқын бояуға ие болады. Әлемнің зертханаларында синтезделінетін мыңдаған жаңа қосылыстардың ішінен кем дегенде бесеуі сұйық кристалдар синтезделе алады. Мұндай заттардың әмбебап қасиеттері оларды ғылым мен техниканың көптеген салдарында жеке алғанда сұйық кристалл дисплейлерді, жазық экрандарды, термометрлерді, микрокалькуляторларды, сағат циферблаттарын өлшеуіш медициналық приборлар дайындауда қолдануға мүмкіндік береді. Бұл бізде мына суретке назар қарасаңыздар, холестерикалық типті сұйық кристалдардың құрылысы көрсетілген. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз: аморфты қатысаттардың үлгілері қандай? Аморф заттардың қандай қасиеттерін білесіздер? Қатты аморф заттар неше түрге бөлінеді? Сұйықтардың қандай қасиеттері бар? Сұйық кристалдар дегеніміз не? Қандай түрлерін білесіздер? Мына жерде дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болып тұрыңыздар.